дәл осы бейнероликті көруден бір жыл бұрын бозымшақта жобаның тарихы басталды кейін бұл жоба қазминералтың корпоративтік құндылықтары жөніндегі жобалардың 2016 мың он алтыншы жылғы конкурсының жеңімпазы атанды пит стоп жобасы жоба авторлары оның ішінде бозымшақ кем байыту фабрикасының директоры алексей ящук оны осылай атады что из себя представляет сама чтобы бағдарламаның мәні неде түсінікті болу үшін бұл бейне түсірілім дер едім біз өзіміздің жұмысымызды бейнекамераға түсіре бастадық жетекші механик шеберлер түсірілімді мұқият қарайтын болды сол арқылы қандай мәселелерді жақсартуға болатынын анықтады тіпті қызметкерлердің дене қозғалысын қандай құралмен жұмыс істейтінін бұл кезде құрал қай жерде орналасатындығын оған қанша уақыт кететіндігін бақыладық кейін бейнеге субтитрлер салып екінші рет қызметкерлермен бірге қарадық ә, после его введения осы жоба енгізілгеннен кейін біз өзіміздің ақауларымызды көре бастадық себебі күнделікті жұмыста кейбір жағдайлар байқалмай жатады ал камера болғанның бәрін түсіреді биттопта электриктерде, де біргіп бірігіп жұмыс істейді себебі біздің басты қағидамыз ол командалық жұмыс бізде мынандай проблема болған диірменнің астындағы пульпаны гидроциклонға жеткізетін сорғылар бар сол сорғылардың бірінен екіншісіне ауысқан кезде көп уақыт кететін еді тіпті үш сағатқа дейін жұмсайтынбыз қазір шланг құбырларын енгіздік енді бұған 20 минут әрі кетсе жарты сағат уақыт кетеді 20 минут полчаса вот мәселен диірменің қаптамасын ауыстыруды алайық біз жұмыстарды 11 сағатқа қысқарттық дегенмен бұл 11 сағат біздің қателіктеріміздің кесірі басшылар қызметкерлер шеберлер жіберген ақауларды бейне түсірілім арқылы анықтап жойдық жобаның бір жыл бойғы жұмысы барысында бозымшақ фабрикасында сегіз питстоп іске асырылды многие питстопы көп пистоптар уақытты қысқартуға немесе оңтайландыруға емес жалпы жағдайда түсінуге көмектеседі айталық жұмысшының дене бітімін алайық қызметкерге жұмыс істеу ыңғайлы болды немесе ұйымдастырушылық мәселелер шешілді бір жерде кілттерді жақынырақ қойдық тағы бір жерде құралдарды алмастырдық басты жетістігіміз командалық рухты көтердік яғни адамдар бейнеден қателіктерін көріп оларды талқылай алады ешкім ештеңеге ренжімейді барлық мәселе сөзбен шешіледі біз ешқашан жазалау қағидатын ұсынбаймыз қалыпты жағдайда барлығын талқылап орын алған проблеманы шешеміз қызметкерлер әрбір адам қателік жасайтынын және бұдан еш қорқудың қажеті жоқ екенін түсінді бірлесіп жағдайда түзей аламыз